Құрметті достар, бүгінгі істейтін тамағымыз люля кебаб. Енді мен повар емеспін, фотожурналистпін. Қолымнан келгенше үйде қазанда қалай істеуге болатынын көрсетейін. Ал, бастайық. Люля кебаб істеу үшін бізге жарты кило фарш керек. 200 килограммдай қойдың күрдегі керек. 200 граммдай лук, туз, бір чеснок, бір нан, бір кусок нан, бір жұмыртқа и қара бұрыш и таяқша. Енді нанды жылы суға салдық. Кішкене ет жібіттік. Мен нан салдық. Пияз саламыз. Пияз. Күрдік. Чеснок. Жұмыртқа. Туз. И қара бұрыш кішкене. Мөлшермен өзіміз чуть-чуть. Енді осының бәрін араластырамыз. Жақсылап араласу керек, бұның бәрін тоғыруымыз керек. Ана бір-біріне связка болу керек. Алдық. Енді саламыз. Koyarız. Осылай түйе береміз шетінен. Менің қазанның астының өзі мара. Кухня деген ғой. Кухня мара деген қазанның астының өзі. Bunu başladı. Bunu üstüne tavaya oturalım. Қазанға істейтініміз май шашырамайды бері қарай. Сосын істейміз. Мұны астын қағартамыз. Мұны böyle әдемі пісіп жатыр. Мұны böyle тамаша болып пісіп жатыр. Bunu böyle tabağımız. Lüle kebabımız da dayım burada. Lüle kebap. Kızıl sos, ak sos, piyaz. Qanday keremет. Kebabımız da dayım oldu. Benim hürmetli dostlar, lüle kebap da dayım oldu. Үйде de істеуге болады. Далаға шығамаймыз, міне үйде de. Енді көрейік. Бүйтіп шетін жеп. Керемет. Hürmetli dostlar, біз үйдеміз. Біз сіздермен біргеміз. Барлықтарыңа жақсылық тілеймін. Жақсылықта, аманшылықта жолығайық.